Бұдан соң Мәлік Отарбаев облыстағы әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралап жұмысымен танысты. Белсенді жастармен жүздесті. Кездесуде Мәлік Нұржанұлы қазіргі жаһандану дәуірінде саналы ұрпақ тәрбиелеу, жастарды кітап оқуға ынталандыру, қоғамдық сананы дамыту бағытында ойларын ортаға салды. Заман талабына сай жастарға білімдерін шыңдауға, ақпараттық сауаттылықты арттыруға кеңес берді. Қозғаушы күші қоғамның дамуына үлкен кәнді серпіліс беретін бұл жастар, яғни өздеріңіз. Қазір сіздердің замандарыңыз, уақыт сіздерге келіп таяды. Ендеше сол мен енді көп бұл жерде бір ақыл кеңес айту үшін келгенім жоқ. Қайта өздеріңізбен бір еркін әңгімелесейік. Бәлкім жақсы ой айтасыздар, идеяларыңыз бар шығар, ұсыныс айтатын шығарсыздар. Соларды тыңдау үшін келдім. Жастар қазіргі уақытта көп белең алған құмарлық ойындармен күресу жолдарын ұсынды. Сондай-ақ жас мамандарды жұмысқа орналасу мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауларды айтылды. Мен жеткізейін ол кісіге. Бірақ енді сіздің көтеріп отырғаныңыз өте дұрыс. Бірақ дегенмен біз енді көбінесе мынау жаңа кейде болатын себептермен күресеміз де салдарын ұмытып қаламыз. Кейде салдарымен күресеміз де себептерін ұмытып қаламыз ғой. Сондықтан бұндайда жалпы осы лудомания мен микрокредитке қандай не итермелейді жастарды, осы сұраққа да жауап беруіміз керек сияқты негізі. Өңірдегі белсенді жастар президент кеңесшісіне өздерінің көкейтесті сауалдарын жолдап, өңір жастарына арналған шығармашылық орталық қажет екендігін айтты. Өз кезегінде президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев айтылған жайттардың бәрі де өзекті екенін, оның орынды жүзеге асуына барынша жұртшылық бір кісідей атсалысу қажеттілігін атап өтті. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.